Облыс әкімі Ерік Султанов жұмыс сапармен Уәлиханов ауданда болды. Өңір башысы жергілікті активпен кездесіп, азаматтарды қабылдады. Материалды Қазақстан Петропавл арнасының тілшілері әзірледі. Уәлиханов ауданына сапарын аймақ башысы қоғамдық қабылдау өткізуден бастады. Мұң мұқтажын арқалап келгендердің қарасы қалың. Солардың бірі осы ауданда тұз өндіретін зауыт салуды жоспарлап отыр. Нәтижесінде 200-ге жуық жұмыс орны ашылады дейді. Тәжірибе жинау үшін Ресейдегі тұз зауытының жұмысы менде танысып келіпті. Промышленность вообще здесь на самом низком уровне. Они промышленный продукт дают со всей области 0,2%. Готовьте дорожную карту. Посылайте завтра мне план свой. Қоғамдық қабылдаудан соң облыс әкімі осы аудандағы Ақпұлақ ауылындағы Севкаста жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысымен танысты. Мұнда жылына 200 мың тонна қиыршық тас өндіріледі. Серіктестікте 15 адам тұрақты жұмыспен қамтылса, тағы 30-ы ауысыммен істейтін көрінеді. Артынша аймақ басшысы аудан орталығындағы Мөлдір су коммуналды мемлекеттік кәсіпорынның өз қаражатына салып жатқан екі қабатты үй құрылысымен танысты. 18 пәтерлі баспананы кәсіпорын өз қызметкерлеріне арнап тұрғызып жатыр. Айта кеткен жөн, бұған дейін де дәл осындай баспана салынып, қазірде онда 20-ға жуық отбасы тұрады. Ауданда 90-шы жылдардан қаңырап қалған ғимараттар көп. Өңір басшысының айтуынша жоспар құрып, оларды индустрияландыру картасына енгізу қажет. Келесі аралаған нысан кішкене көлдегі мешіт болды. Өңір басшысы мешітке сый ретінде теледидар табыс етті. Ал мына бос жатқан алаңда алдағы уақытта дене шынықтыру кешенін салу жоспарлануда. Алайда Ерік Султановтың пікірінше, бұл жердің аумағы кешен құрылысына аздық етеді. Бұдан соң облыс әкімі нөмір 2-ші орта мектеп интернатының тыныс-тіршілігімен танысты. Аталмыш мектепте ауданның мұражай орналасқан. Әкім барған келесі нысан қызылту ұн тартатын комбинаты болды. Сонау 1954 жылдардан бастап жұмыс істеп келе жатқан комбинат тәулігіне 250 тонна ұн өгеді. Сондай-ақ мұнда 210 адам тұрғылықты жұмыспен қамтылыпты. Аймақ басшысы қазанат фермерлік қожалығында да болды. Тұрғындарды қымызбен қамтып отырған нысан толықтай кәсіпкердің жеке қаражатына тұрғызылған. Сапар соңында өңір басшысы аудан активін өткізіп, соңғы 6 айдың қорытындысын тыңдады. Сыбаға мемлекеттік бағдарламасы аясында 18 миллион теңгеге 2 жеке кәсіпкер және 3,8 миллион теңгеге Мурабаха Ислам Даму банкінен 1 жеке кәсіпкер несие алды. 2014 жылдың аудан бойынша ірі қара мал сатып алу жоспары 2300 бас. 6 ай ішінде 227 бас ірі қара мал сатып алынды. Немесе жылдық тапсырманың 9,9% құрайды. Бұл жұмыс ары қарай жалғасын табады. Бір шама шаруа тындырылса да ауыз толтырып айтатын жетістіктер жоқ, деді облыс әкімі Ерік Султанов. Мысалы, ауданнан индустрияландыру картасына бірде бір жоба енгізілмепті. Ауданның әлеуеті зор, өсім резерві бар, бірақ оны пайдалануға бәрі құлықсыз. Шағын және орта бизнесті дамытуды да қолға алу қажет, деп міндеттеді аймақ басшысы. Айта-айта жауыр болған жол мәселесі де жиында қозғалды. Құлыкөл елді мекеніне қарасты 4000 шақырым жол жөндеу тізіміне енгізілді. Осы жылдың соңына дейін ол жолды қайта қалыпқа келтіру үшін барлық шараларды қолға аламыз. Жиын соңында тұрғындар облыс әкіміне өз сауалдарын қойып, тұшымды жауап ала алды. Кездесуді қорытындылаған өңір басшысы аудан әкіміне еңбекақының уақытылы төленуін және жұмыссыздық мәселесін шешуді тапсырды.